Қазақстан Республикасының президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің кезекті брифингін бастаймыз. Сонымен ақпараттық алаңымыздың келесі қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы бас прокурорының аға көмекшісі Азамат Сарғазин. Азамат Серікұлы, бүгінгі сайлау күні қалай өтті? Заң бұзушылықтар тіркелді ме? Мархабат. Рахмет. Бас прокуратура конституцияға сәйкес дауыс беру күні де бүкіл сайлау науқаны кезінде де заңдылықты қамтамасыз ету бойынша барлық қажетті шараларды қабылдады. Бүгін сайлау процесіне қатысушылардың барлығының заңнама талаптары мен азаматтардың конституциялық құқықтарын мүлтіксіз сақтауы прокуратура органдары үшін жұмыстың басты басымдығы болды. Бұзушылықтар туралы келіп түскен әрбір хабарлама мұқият тексеруден өткізілуде. Қазіргі сәтке Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы конституциялық заң талаптары бұзылуының екі фактісі расталды. Бұл сайлау алдындағы үгітті оған тыйым салынған кезеңде жүргізу және интернет желісінде сайлау нәтижелерін жариялау. Бірінші факт. Алматы қаласының тұрғыны конституциялық заңның 32-ші бабының 1-ші тармағына қайшы дауыс беру күні өзінің Facebook-тегі парақшасында партиялардың бірі үшін үгіттейтін пост орналастырған. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 102-ші бабымен жауаптылыққа тарту үшін оның орналасқан жерін анықтау бойынша шаралар қабылдануда. Екінші жағдайда Елорда тұрғыны Telegram мессенджерінде өз арнасында сайлау учаскелерінің біреуі бойынша дауыс беру нәтижелерін жариялаған. Бізбен бұл факт тексерілуде, құқықтық баға беріледі. Егер өтініштер туралы айтатын болсақ, дауыс беру басталған сәттен бастап прокуратура органдарына екі өтініш келіп түсті. Біріншісі, Маңғыстау облысының прокуратурасына әкімшілік қамауға алынған адам көшпелі сайлау комиссиясының құрамында байқаушылардың болмауы және олардың қатысуынсыз дауыс беруден бас тартатындығы туралы өтінішпен жүгінді. Өтініш құзыретіне сәйкес аумақтық сайлау комиссиясына және облыстық полиция департаментінің өзіндік қауіпсіздік басқармасына жолданды. Екіншісі, Нұрсұлтан қаласы Сарыарқа ауданының прокуратурасына бір азаматшаның оның номері 163-ші сайлау учаскесіндегі байқаушылар тізімінен негізсіз шығарғаны туралы өтініші келіп түсті. Аталған өтініш құзыреті бойынша аумақтық сайлау комиссиясына жолданды. Жоғарыда айтылғандай, дауыс беру күні жалпы сайлау науқанындай тыныш жағдайда өтті. Электоралдық кезеңдегі қадағалау қызметінің нәтижелері парламент мәжілісі және мәслихаттар депутаттарының сайлауы конституцияның және Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы конституциялық заңның талаптарын сақтай отырып өткендігін айтуға мүмкіндік береді. Ал енді күндізгі брифингтің жалғасы ретінде журналистерден келіп түскен сұрақтарға тоқталсам. Информбюро өкілі орындардың жетіспеушілігіне байланысты сайлау учаскелеріне байқаушыларды жібермеу заңдылығына қатысты қызығушылық танытып, мұндай факт Алматы қаласында орын алғанын атап өтті. Осыған ұқсас сұрақтар Қазақ Таймс және Байге Ньюс журналистерінен де келіп түсті. Сайлау процесіне қатысушылардың санын реттеу, бір мезгілде олардың жиналуына, арасында әлеуметтік қашықтықтың бұзылуына жол берілмеуін бақылау сайлау комиссияларына жүктелгенін атап өтемін. Бұл республиканың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысымен бекітілген дауыс беруді ұйымдастыру және өткізу кезінде COVID-19 коронавирустық инфекциясының таралуының алдын алу жөніндегі алгоритмге жазылған. Мұндай шаралар сайлау процесіне қатысушылардың, соның ішінде байқаушылардың өздерінің де қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында қабылданған. Кейбір сайлау учаскелеріндегі жағдайлар көп адамның шоғырлануына мүмкіндік бермейді. Байқаушылардың алдында шыныдан жасалған қорғау орнатылғанына келетін болсақ, біз оны бұзушылық деп санамаймыз, өйткені олар байқаушыларға ешқандай кедергі шектеу келтірмейді. Информбюроның келесі сұрағы бұзушылық фактілер туралы хабарламалар бойынша тексеруге бастамашылық ету үшін қажетті рәсімге қатысты. Прокуратура органдары басқа мемлекеттік органдар сияқты азаматтар мен заңды тұлғалардың өтініштерін қарауға міндетті. Бұл жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қарау тәртібі туралы заңның 9-ші бабымен талап етіледі. Бірақ өтініш оны қарайтын субъектіге немесе лауазымды адамға жазбаша, ауызша не электрондық құжат
бейне конференц байланыс, бейне өтініш нысанында жіберілуі тиіс. Бұл ретте соңғы айтылған екі нысандағы өтініш тиісінше электрондық үкіметтің веб-порталында және азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясын арқылы жүзеге асырылады. Сайлаушыларға естелік сыйлықтар берудің заңдылығы туралы айтатын болсам. Бұл ешқандай заңға қайшы келмейді, заңмен реттелмеген. Мұндай әрекеттер электоратты азаматтық ұстанымын білдіруге ынталандыруға бағытталған және дауыс беру кезінде сайлаушылардың ерік білдіруіне әсер етпейді. Сонымен қатар, бұл сайлаушыны сатып алу болып табылмайды. Өйткені олар дауыс бергенден кейін беріледі және қандай да бір партияның атынан емес. Сайлау учаскелерінен азаматтар бейнеленген фотосуреттер мен бейнелерді жариялау мәселесі бойынша сайлау учаскесі қоғамдық орын болып табылады. Азаматтың сайлау учаскесінде болуы құпия емес. Бірақ олардың суреттік бейнесін пайдалану үшін осы адамдардың келісімі қажет. Азаматтық кодексінің 145-ші бабына сәйкес қандай да бір адамның бейнесін оның келісімінсіз пайдалануға ешкімнің құқығы жоқ. Басқа адам бейнеленген бейнелеу туындыларын бейнеленген адамның келісімімен ғана жариялауға, қайта шығаруға және таратуға жол беріледі. Егер заң құжаттарында белгіленсе, не бейнеленген адам ақы алып кескінделген болса, ондай келісім талап етілмейді. Демек, егер азамат өзінің бейнесін көрсету арқылы оның құқықтары бұзылған деп санаса, онда ол өз құқығын азаматтық тәртіпте қорғауға құқылы. Әлеуметтік желілердегі сайлаушылардың дауыс беруде өз таңдауын көрсетуіне қатысты келесін атап өтеміз. Конституциялық заңға сәйкес сайлау алдындағы үгіт сайлаушылардың белгілі бір кандидатты саяси партияны жақтап немесе қарсы дауыс беруге қатысуына түрткі болу мақсатындағы қызмет. Егер азамат өзі дауыс берген партияны көрсетсе, бірақ ол үшін дауыс беруге шақырмаған болса, онда оның мұндай әрекеттері сайлау алдындағы үгіт ұғымына жатпайды. Елордада, Алматыда және жалпы Қазақстан бойынша бүгін ұсталған полицияға жеткізілгендерге қатысты власть кезет пен Азаттық радиосы журналистерінің сұрақтарына осы алаңда Ішкі істер министрлігінің өкілімен толық түсіндірме берілген. Генеральной прокуратурой в соответствии с Конституцией приняты все необходимые меры по обеспечению законности как в день голосования, так и в период всей избирательной кампании. Сегодня вопросы неукоснительного соблюдения всеми участниками избирательного процесса, требований законодательства и конституционных прав граждан являлись для органов прокуратуры главным приоритетом работы. Каждое поступившее сообщение о нарушениях подвергается тщательной проверке. На данный момент подтвердились два факта нарушения требований конституционного закона о выборах в Республике Казахстан. Это проведение предвыборной агитации в период ее запрещения и опубликование в сети интернет результатов голосования. Первый факт. Житель города Алматы в нарушение пункта 1 статьи 32 конституционного закона в день голосования на своей странице в Facebook разместил пост с агитацией за одну из партий. Сейчас принимаются меры по установлению его местонахождения для привлечения к ответственности по статье 102 Кодекса об административных правонарушениях. Во втором случае житель столицы на своем канале в мессенджере Telegram опубликовал результаты голосования по одному из избирательных участков. Данный факт проверяется, будет дана правовая оценка. Если говорить об обращениях, то с момента начала голосования их в органы прокуратуры поступило два. Первое. В прокуратуру Мангистауской области обратилось административно арестованное лицо об отсутствии наблюдателей в составе выездной избирательной комиссии и отказе от голосования без их присутствия. Обращение в соответствии с компетенцией направлено в территориальную избирательную комиссию и Управление собственной безопасности областного департамента полиции. Второе. Это в прокуратуру района Сарыарка города Нур-Султан поступило обращение гражданки Б о необоснованном исключении ее из списка наблюдателей на избирательном участке номер 163. Данное обращение по компетенции направлено в территориальную избирательную комиссию. В целом, как уже отмечалось, электоральная кампания и непосредственно сам день голосования прошли в спокойной обстановке.
Результаты надзорной деятельности в электоральный период позволяют констатировать, что выборы депутатов Мажилиса парламента и маслихатов проведены с соблюдением требований Конституции и Конституционного закона о выборах в Республике Казахстан. Теперь в продолжение своего выступления, которое было в первой половине дня, хотел бы ответить на поступившие от журналистов вопросы. Представитель информбюро интересуется относительно законности недопуска наблюдателей на избирательные участки в связи с нехваткой мест, отмечая, что подобный факт имел место в городе Алматы. Схожие вопросы поступили и от журналистов «Казах Таймс» и «Байге Ньюс». Отмечаю, что регулирование количества участников избирательного процесса, одновременно не допуская скопления и контроль соблюдения между ними дистанции, возложено на избирательные комиссии. Это прописано в алгоритме по предупреждению распространения коронавирусной инфекции COVID-19 при организации и проведении голосования, утвержденном постановлением главного государственного санитарного врача республики. Такие меры принимались исключительно в целях обеспечения безопасности участников избирательного процесса, в том числе и самих наблюдателей. Условия в некоторых избирательных участках не позволяют физически большого скопления людей. Что касается установки стеклянных перегородок перед наблюдателями, мы это не считаем нарушением, поскольку они прозрачны и никак не ограничивают обзор наблюдателя. Следующий вопрос информбюро касается процедуры, необходимой для инициирования проверки по сообщениям о фактах нарушений. Органы прокуратуры, как и другие государственные органы, обязаны рассматривать обращения граждан и юридических лиц. Это продиктовано статьей 9 Закона о порядке рассмотрения обращений физических и юридических лиц. Но обращение должно быть направлено субъекту, рассматривающему его, или должностному лицу в письменной, устной, либо в форме электронного документа, видеоконференц-связи, видеообращения. При этом обращение в форме видеоконференц-связи и видеообращения осуществляется на веб-портале электронного правительства и через филиалы госкорпорации правительства для граждан, соответственно. По поводу законности вручения памятных подарков избирателям, это не противоречит законодательству. Подобные ситуации не регламентированы законом. Такие действия направлены на стимулирование электората к выражению гражданской позиции и не влияют на волеизъявление избирателей при голосовании. Кроме того, это не будет являться подкупом избирателя, поскольку они вручаются после голосования и не от имени какой-либо партии. По поводу публикации фото и видео с изображением граждан с избирательных участков, хочу пояснить, что избирательный участок – это публичное место. Нахождение гражданина на избирательном участке не является тайной, но для использования их изображения требуется согласие данных лиц. В соответствии со статьей 145 Гражданского кодекса никто не имеет права использовать изображение какого-либо лица без его согласия. Опубликование, воспроизведение и распространение изобразительного произведения, в котором изображено другое лицо, допускается лишь с согласия изображенного. Такого согласия не требуется, если это установлено законодательными актами, либо изображенное лицо позировало за плату. Следовательно, если гражданин считает, что демонстрацией его изображения нарушены его права, то он вправе защитить их самостоятельно в гражданском порядке. Относительно указания избирателями в соцсетях своего выбора в голосовании, отмечаю следующее. Согласно конституционному закону, предвыборная агитация – это деятельность, имеющая целью побудить избирателей принять участие в голосовании за или против того или иного кандидата, либо политическую партию. Если же гражданин указывает партию, за которую сам проголосовал, но при этом не призывает за нее голосовать, то есть не побуждает других избирателей голосовать за эту же партию, то его действия не подпадают под понятие предвыборной агитации. На вопросы журналистов «Власть КИЗ» и радио «Азаттык» о количестве задержанных, доставленных полицию в столице, в Алмате, в день выборов и в целом по Казахстану, подробный комментарий был дан на этой площадке представителям Министерства внутренних дел. Спасибо. Азамат Серікұлы, уақыт бөліп, сұрақтарға жауап бергеніңіз үшін алғыс айтамын. Ал мен эфирді әріптестеріме берем.